Экологиялық ахуалды жақсарту алдымызда тұрған негізгі міндеттердің бірі. Мемлекет басшысы өз жолдауында халықты қоршаған орта факторларының жағымсыз әсерінен сақтау керектігін сөз етіп, түйткілді шешу мақсатында озық технологияларды кеңінен енгізуді жалғастыруды тапсырды. Сала мамандары да экологияны ластанудан сақтап, ахуалды ауыздықтау үшін жүйелі мониторинг жасаудың маңызын тілге тиек етті. Сондай-ақ сарапшылар атом электр станциясын салудың артықшылықтарына тоқталды. Экологиялық тұрғыдан да қарасақ, дәл осы экологиялық тұрғыдан да баға беруімізге болады. Енді қазіргі таңда бұл тек қана Қазақстанда ғана ашылайын деп отырған жаңа атом электр станция емес, осы уақытқа шейін 22 мемлекетте бар екендігін де атап өткен болатын. Енді экологиялық тұрғыдан халыққа оңтайлы жағдайларды мемлекет салатын болған жағдайды қарастырады деп мен ойлаймын. Экологиялық бағытта дамытуда да Қазақстанда көптеген жобалар қазір іске асып жатыр. Ол таза Қазақстан акциясы бар. Одан жаңа 2022 жылы бар. Жаңағы жасыл Қазақстан деген жобалар іске асып кеткен болатын. Және де сол жобалардың түпкі мақсаты экологияны жақсартуға келіп тіреледі. Президенттің жолдауында айтылған тағы бір елеулі мәселе – елімізді көгалдандыру, хәм абаттандыру. Осы тұста еліміздің әр өңірінде ұйымдастырылған таза Қазақстан акциясының ұлт мәдениеті мен әлеуетін арттырудағы маңызын өз жолдауында назар алған мемлекет басшысы тұтас халықты ұйыстырған берекелі бастаманың жыл сайын жалғасын табуы керектігін ашып айтты. Өз кезегінде әр сала мамандары бұл игі науқанның артықшылығы мен экологияға тигізген орасан пайдасы жайлы сөз қозғады. Елдің ауаның тазалығы, айналаның тазалығы бұл бәрімізге бірдей әсер етеді. Сондықтан, мысалға, 3 миллиондай адам осы экологияның тазалығына үлес қосып, акция жасалды деп отыр. Бұл бірлетпен тоқталып қалмау керек. Әр адам экологияға тазалықты өз бойынан іздеу керек.